қазір біздің елде екі ислам банкі бар, Әл-Хилал және Заман банкі. Олар активтері бойынша 26-шы және 27-ші орында тұр. Көш соңында болмасақ та, бұл біз үшін өте нашар көрсеткіш десекте болады, себебі исламды қаржыландырудың Қазақстан нарығына енгеніне 10 жылдың жүзі болып қалды. Соның өзінде үлесі тым аз. Неге? Әлде бұл жерде коммерциялық банктердің мүддесі қорғалып жатыр ма? Өйткені пайызсыз несие жаппай енгізілсе, елдегі өзге коммерциялық банктер шығынға ұшырайтындығы айтпаса да түсінікті. Немесе басқа факторлар әсер етіп отыр ма? Көкейдегі сауалдарға жауап алу мақсатында студиямызға сала маманын шақырдық. Бізбен исламдық қаржыландыру бойынша сарапшы Құралай Елдесбай байланыста. Құралай, есенбісіз? Сәлеметсіздер ма? Сізді эфирде көргеніме қуаныштымын. Өзіңіз де түсініп отырған шығарсыз. Сұхбатты қорғасындай салмағы бар сұрақтардан бастайын деп отырмын. Сонымен исламды қаржыландырудың отандық нарықтағы үлесі неге тым аз? Шынына келгенде 2009 жылдан бастап бұл нарықты дамытыла басталды Қазақстанда. Бірақ дегенмен де дүниежүзілік нарыққа салыстырып келген кезде 10 жыл деген ол өте үлкен уақыт емес. Егер мәселенке исламдық қаржыны дамытудың бір көшбасшылардың бірі Малайзияны алатын болсақ, ол елде де 10 жылдың көлемінде бір ғана банк жұмыс істеген екен. Кейіннен заңдық өзгерістер енгеннен кейін қарқынды даму басталған екен. Біз де бәлкім сол жолмен жүріп жатқан болармыз. Біріншіден әрине исламдық банкқа арналған заңнамалар 2009 жылы қабылданғанмен де кейбір өзгерістер енгізу қажеттілігі туындап еді. Осы Әл-Хилал банкінің толыққанды жұмыс істеуіне. Осы өзгерістер бірнеше жылдың ішінде қабылданған еді. Одан бөлек қазір бізде халықаралық қаржы орталығының да жұмысы осы бір бағыты болып, исламдық қаржы нарығын дамыту болып табылады. Сол бағытта үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ал айта кететін нәрсе, осы 10 жылдың өзінде жай дамымағанмен тұрақты дамып жатыр. Және қазір білсеңіздер, осы аталған банктар жай қарапайым халықтарға да бетін бұрып, оларға арналған өнімдерін ұсына бастады. Оның ішінде депозит болсын, үй сатып алуға арналған несие болсын, сондай-сондай карта шығару сияқты өнімдерін ұсынып жатыр. Жайлап осы өнімдерді адамдар танысып, оның қалай жұмыс істейтініне түсініп, оның қаншалықты тиімді жерлері бар екенін көргеннен кейін, ол ары қарай да адамдардың арасында дамып, яғни сұраныс көбейеді деген үміттеміз. Осы орайда үлесінің жеткілікті деңгейде болмауына коммерциялық банктер тарапынан қысылып жасалып жатқан жоқ па деген сұрақ туындап отыр. Айтпағым, лоббиге жол беріліп жатқан жоқ па? Менің ойымша, бұл жақта қарағанда негізгі себеп, яғни о жақта іздемеуіміз керек. Негізгі себеп, менің ойымша, біздің қазіргі ойыншылар, яғни сол Әл-Хилал банк болсын, абай атамыздың айтқандай асықпай жүріп, анықпас, еңбегін кетпес далаға деген қағидамен жұмыс істеп жатқан сияқты. Яғни алдында олар корпоративтік ұйымдарға өзінің несиелерін беріп, солармен жұмыс істеді. Қазір жан жақты зерттеп, сұраныстың бар екенін, халықтың көкейі ашылып исламдық өнімдерге, исламдық қаржылық өнімдерді қолдануға деген ниеті бар екеніне көздері жетіп, сондай өнімдерді, сондай ұсыныстарды жасап жатыр. Сондықтан солай айтқан дұрыс болар. Жаңа сіз сөзіңізді айта кеттіңіз, нақты бір шаралар жүргізіліп жатыр деп. Қандай шаралар? Енді айтылып кеткендей, біріншіден заңнамалық өзгерістер енгізіп, осы қазір ислам банктары несиелік үй сатып алуға, пәтер сатып алуға арналған несиелік жобалар ұсыналады. Бұрынғы заңнаманың көлемінде ондай жасауға болмайтын еді. Одан бөлек қазір лизинг деп жатырмыз, ижара деп аталады. Ол да дамып жатыр. Бізде Қазақстанда бірнеше 1-2-3 ұйым бар, соны ұсынатын естуімше адамдармен сөйлесіп жатқан кезде олардың жаңағы өнімдерін қолданып, оған өздерінің көңілдері толып жатқан сондай әңгімелер естіп жатырмыз. Сондықтан жалпы өзгерістер адамдардың пайдасына болып жатыр деп айтуға болады. Енді бұл қаржыландыруды түсіне бермейтін, біле бермейтін көрермендерге айта кетейік, жалпы исламдық қаржыландыру қандай принцип бойынша жұмыс істейді?
негізгі принципі бұл шариғаттың қағидаларына сай болу керек. Содан туындайтын бірнеше мәселе бар. Біріншісі, ақша өсімі рұқсат етілмеген. Яғни, дәстүрлі банктердің ұсынатын депозиттері болсын, несиелері болсын, мүлдем рұқсат етілмейді. Оның орнына басқаша жобамен жасалынатын ақша, несиелер, басқаша жобамен жасалатын жаңа депозит жұмыс істейді. Бұдан бөлек риба деген бар, рибаны айтып кеттім, одан кейін бар, ғарар деген бар, яғни анық еместік деп айтуға болады. Жаңағы келісім шарттарда кез келген несі жазылған моменттерін бәрі түсінікті анық болу керек. Бір мысал келтіріп кетейін, өзіміз үйреніп кеткен дәстүрлі сақтандыруда. Екі жақтық келісім шартта сатушы, яғни сақтандыру компаниясы және осы полисті сатып алушы, сақтанушы кісі екеуі де осы алып сатылып жатқан тәуекелдің қашан болатын, яғни сақтандыру жағдайы қай күні болатын, қандай мөлшерде болатын ешқайсысы білмейді, дегенмен де осы келісім шарт қойылып жатады. Исламдық қаржы қағидаттарында бұл рұқсат етілмеген. Сондықтан осындай элементтері бар келісім шарттар рұқсат етілмей, оның орны басқаша жаңағы сызбамен, басқаша схемамен жаңағы қаржыландыру жүзеге асырылады. Енді біз үлмес жырға айналған сукук облигациялары қашан биржаға шығады? Негізі сукук біраз айтылып келе жатыр. Оның ішінде бізде жақын арада бірнеше сукуктың шығарылуын күтіліп жатыр. 2020 жылдың соңына дейін Қазақстанның мемлекеттік исламдық құнды қағазы шығарылады деп үміттеміз. Себебі қаржы министрлігі айтып кеткендей осы 2020 жылдың аяғына дейін шығарылады. Одан бөлек біз жасыл сукук деп аталатын сукуктың шығарылуын күтіп жатырмыз. Осы ол да 2020 жылдың аяғына дейін шығарылады, бәлкім ертерек болуы да мүмкін. Одан бөлек бізде Исламдық даму банкінің ниеті бар. Даму деген біздің ұйымымен бірлесіп корпоративті сукук шығару ниеттері бар. Осы бірнеше жыл бойы сол жұмысты атқарып келе жатыр. Бәлкім тіпті осы жылдың аяғы немесе келесі жылдың басында да шығып қалуы мүмкін. Құралай, бәрі түсінікті, түсінді жауаптарыңызға алғыс айтамын, жұмысыңызға сәттілік тіледім. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз.